әу әр халықтың төл қазынасы болған этникалық музыка кейін ғалымдар мен саяхатшылардың назарына ілігіп бүкіл әлемге тарап талай өнер адамын қанаттандырып шығармашылық шабыт сыйлады ал бүгінгі таңда этникалық әуендерді еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін миллиондаған адам сүйіп тыңдайды расында да 21 бірінші ғасырды этникалық музыканың сарынсыз елестету мүмкін емес ол ежелгі бабаларымыздың рухы мен даналығын бүгінгі заманның тынысы мен қарқынын табиғаттың сұлылығы мен техниканың соңғы жетістіктерін біріктіреді Ән әндеграунд бағдарламасының бүгінгі кейіпкерлері жас болғанымен қазақ этномузыкасының классик атанып үлгерген тұран тобының өнерпаздары тұран фольклорлық этнографиялық ансамблі 10 жыл бұрын қазақ ұлттық консерваториясының жанынан құрылған болатын содан бері тұран тобы қазақстанда және шет мемлекеттерде жүздеген жеке концертін өткізіп оның үш студиялық альбомы жарық көрді әлемнің әр түпкірінде бұл топтың өнерін жоғар бағалайтын мыңдаған тыңдаушысы бар тұран тұңғыш президент елбасы қоры грантының иегері ортеке халықаралық конкурсының жүзегері, өзбекстанның самарқанд қаласында өткен шарторналары халықаралық конкурсының дипломанты қазір топтың құрамында серік нұрмолдаев бауыржан Мұхамбетов, мақсат медеубек ержігіт әлиев және жанту Дабаев өнер көрсетеді ассалаумағалейкум мақсат бауыржан ержігіт жанту серік уағалейкум ассалам тұран тобының шығармашылығындағы бүгінгі шарықтау шегі бұл өтпелі сондай бір шекпе, әлде бұл тек қана бастамасы ма енді ә, біріншіден ә, тұран ансамблінің құрылған, құрылғанына 12 жылдай ә, уақыт болды бірақ осы 12 жылдың ішінде ә, біз енді ә, соншалықты бір көп жасадық деп сол орта шеніндеміз біз енді ең басты біздің тағы бір ә, табыс көзіміз деп айтайық ә, бұл жағы шек қоймауда себебі біз әр кезде де ә, егер белгілі бір шектен асып кетіп отырсақ оны ешқашан да біз жамандыққа жорымаймыз себебі өмір деген ауыспалы кезеңдерге тола сондықтан да әр ауыспалы кезеңге сен әр да ә, жақсы ниетпен ә, жақсы бір қызметпен жақсы бір ә, ісіңмен ә, сол ә, сол деген жағдайларға жауап беріп төтеп беруім керек болады сондықтан да біз ешқашан да өзіміздің шығармашылығымызға да ешқашан шек қойған емеспіз керемет де, демек сіздер жеткен жетістіктеріңізді қанағат тұтып қоймай ары қарай жалғастырып жаңа мақсат қойып жаңадәлсолай иә бәрекелді сіздердің шығармаларыңызда импровизацияға орын бар ма негізі тұран осы импровизациядан құрылды ғой шыны керек өйткені біз енді мақсат қойған жоқпыз бір осындай ансамбль боламыз міне атымыз осындай Ә, біздің мақсатымыз осындай деп жоқ біз ә, сол студент шағында сол колледж оқып жүрген кезде мектеп оқып жүрген кезде ә, бір импровизация өзіміз со, отырып импровизация жасап ыыы ә, кішкене енді басқаша көзқараспен қарап күйлерге ыыі ә, әртүрлі күйлерді тыңдап мысалға әртүрлі стильдегі ә, күйлерді оның ерекшеліктерін мысалға ә, мынау өңірде қалай тартылады мынау өңірде қалай тартылады соны өзімізге сол пайдалана отырып біз сол импровизация жасап ә, күнделікті енді былай шабыт келеді отыра қаламыз импровизация жасаймыз бірақ негізі қазақ ә, мынау инструмент аспаптық ә, музыкада бәрі импровизация деп ойлаймын өйткені күйдің өзі мысалға ыыы ә, импровизациядан құралады тұранда бізде нота жоқ бізде бәрі сұрайды ноталарыңыз бар ма беріңіздерші ойнайықшы бізде нота жоқ барлығы жаңағыы ойымызда шығарманы шығарған кезде нотасыз бірінші импровизация жасап әргім әркім өзінің ойын ішкі жан дүниесін қоса отырып сөйтіп жаңағы музыкант дүниеге алып келеді кейін қажеттілік туған кезде ғана біз соларды ә, нотаға ә, түсіреміз музыканы енді а, импровизация сахнада отырған кезде концерт барысында өте жаңағы бір байланып қалмай үлкен бір еркіндік береді кейде а, біреу басқаша ойнап кетеді кейде болады қызуғандылыққа салған кезде басқаша артық бірдеңелерді ойнап кеткен кезде біз одан ешқандай бір қорқып шатысып нетіп қалмаймыз біз а, күтіп ойнап біткенше ойын түсінуге тырысып артынан іліп алып кетуге тырысып сөйтіп отырамыз ең қызығы көбісін айтатындары мен сіздердің шығармаларыңызды тыңдаймын сыни көзқараспен қарағанның өзінде бұл шығармадан ештеңені алып тастай алмайсың немесе бір нәрсе қоса алмайсың дейді мұның себебі неде себебі біз бесеуімізде импровизацияларымыз арқылы өзіміздің ішіміздегі бар жағы әрқайсымыздың ойымыз әрқайсымыздың табиғатымыз әртүрлі ғой әрқайсымыздың осы шығармаға қатысты ойымызды музыка арқылы береміз импровизация жасау үшін ә, әрине өте үлкен шеберлік қажет бұл шеберлікті біз тек қана аспапта орындаушылық шеберлігінен ғана көруге болмайды бұл жерде ең біріншіден сенің ә, рухани тазалығың және де рухани білімділігін қажет бұл жерде және де әрине егер сен аспапты жақсы меңгеріп отырсаң бұл үшеу бірігіп отырып ойлардың барлығы ішіндегі рухани байлығың бар өзімнің басыңдағы жаңағы білімің бар деген сияқты одан бөлек мына ә, ә, саусақтарының жаты жат дейді ғой саусақтарының егер көп көп жағы қамданып жақсылап тұрып меңгеріп алсаң аспапты онда бүкіл ойың жүректегі бар сезімің түгел импровизацияға беріледі сіздер Ә, қазір заманда музыкант бірнеше аспапты меңгере білу керек деген стандартты енгіздіңіздер солай айтса болады ал осы импровизацияға келсек әр аспаптың өзінің қыр сыры бар қасиеті бар дегенде үнделуі бар қай аспапта импровизация жасау жеңілірек оңай епті бұл негіз әр ә, сол аспаптың маманына байланысты шығар мысалы үшін маған қобызда импровизация жасаған кішкене ыңғайлырақ өзімнің қолым икемі бар нәрселер бар соларды жасаған импровизация жасаған кезде оңай да мысалы үшін сыбызға да мысалы үшін жасай алмаймын кішкене ойнаймын бірақ жасай алмаймын дегендей менде өзімде домбыра иә бір осы жерде тағы бір айтатын нәрсе бар ә, біз жаңағы белгілі бір шығармаларды жаз, жазған уақытта немесе жаңағы шығарған уақытта ыыы ә, белгілі бір дыбыстар жетпей жатады құлағымызға естіліп тұрады бірақ ол дыбыстарды іздеу қажет болады да сондықтан да біз аспаптарды басқаша көзқараспен қарауымыз қажет болады немесе бүкіл бөлме бойы жағы дыбысты іздеп жүреміз қайда ол дыбыс деген сияқты мүмкін мына аспап ол дыбысты шығара алатын шығар мүмкін жетіген шығара алатын шығар соның арқасында көптеген аспаптарымыздың мүмкіншіліктері де көбейді мысалы жетігенде тек қана теріп ойнау тәсілі емес жетігенді ұрып ойнау тәсіліне дейін біз жаңағы ә, осы фольклорлық музыкаға алып келдік енгіздік немесе жағы ә, қылқобызда бізге желдің дыбысы өте қатты қажет болды біз оны басқаша жағы дыбысталумен қолдана алмаймыз оны бір аспабымыз шығару керек болды да сол кезде ә, мәкең бар жаңағы қылқобызда ең алғаш рет желді шығарып желдің дыбысын осылай фольклорлық му музыкаға енгізіп жіберген болатын сөйтіп әр аспап туралы айтса болады біздің аспаптардың барлығы мысалы табиғаттың дыбыстарына өте жақсы еліктейді қардың үстімен кележатқан желдің де түрі болады ғой негізі боран болады жай жел болады дегендей мынау жаңағы бүркіт бұл да алғаш рет қылқобызды өздеріңіз әйтеуір былай да көрі көріп әйтеуір инструментті төңкеріп те ұр көріп былай да бүкіл жерін бұрап қы иә бұрап шұқырап үйкіліп көріп әйтеуір табылған дүние ғой бәрекелді өте керемет екен сіздердің көбіңіз 2000 жылдары консерваторияда оқыдыңыздар студенттік кездеріңіз сол уақытта өтті сол уақыттың өзінде консерваторияда өзінің студенттік халық аспаптар оркестрі ансамбльдер болды неліктен өздеріңіздің ұжымдарыңызды құрғыларыңыз келді не итермеледі сіздерді жаңа форма керек болды жаңа форма керек болды тағы да бір айта кететін дүние негізгі ы ансамбльдердің барлығы отызыншы қырықыншы жылдардан бері қарай бастау алды емес пе олардың барлығы көбінесе мынау орыс халқының басқа европа классиканың бір негізгі нақышында құрылған болатын да ол жерде көп аспаптар сол форматқа енгізген кезде бұрынғы басқа өзге ұлттардың біздің ұлттық музыкалық аспаптардың дыбысталуы ыыы ә, берері кішкене шектеліп қалады дыбысталуы барлығы көрдіңіз ба сондықтан да бізде тұранда біз әр аспаптың өзінің негізгі функциясын көрсетуге тырысамыз да иә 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 негізгі дыбыс нақышын бұның жаңағы квартоквинталық дыбысталуы бар өзіміздің ұлттық дәстүрлі дыбысталу бір тыңдаған кезде бір дәстүрлі бір нақышта дыбысталыпватқан сияқты сондай бір ыыы жаңағы ерекше дыбысталуларға қарай тырыстық көрдіңіз ба сосын әр аспаптың әр аспапқа еркіндік бердік десек те болады бізде ансамбльде қағида бар мынандай біз егер мысалға ыыы ә, ансамбльдің ішінде енді біз ә, бір шығарма шығарамыз ғой ол шығарма үш ғасыр төрт ғасыр өмір сүрсе деген бір іштей болады сондай өйткені мысалы ә, бақ болсын битховин болсын енді классиктарды алайық жарайды ұзақ ғұмыр өмір сүру керек деген қағида бар да бізде шығармаларымыз шығармашылық адамдардың тағдырында әрқашан өмірін күрт өзгертіп жіберетін бір ә, жаңағы тағдырлы кездесулер мен оқиғалар болып жатады сіздердің өмірлеріңізде қандай ә, тағдырлы оқиғалар болды біздің өмірде өте көп тағдырлы оқиғалар болды артқа қарай көз жүгіртсек егер расымен де әр оқиға егер болмаған кезде тұрам бүйтіп мұндай деңгейге жетпеуші деген -жет ойға келеміз себебі ең алғаш басталған кезде біздің қолымызға аспаптарды ұстатқан мысалы сазген сазы ансамблінің аз жетекшісі ыыы бағдат ағайымыз болатын немесе жағы, сарын ансамбіи сарын ансамбліндегі зәмзәгүл апайдың ы жаңағы үлес қосып ең алғаш рет біздің ө, осы шығармашылығымызды біз енді бұл шығарманы шығардық шығаруын бірақ дегенмен бұны түсіне ме халық түсінбей ме деген көптеген бір ә, сескендіретін бір ойлар болды ыыы ә, бірақ ештеңкеге қарамай егер зәмзәгүл апай ең алғаш рет бізді үлкен сахнаға шығарып жібермеген кезде қайтадан тұрам болушы ма деген ойға келеміз немесе ыыы ә, жания яхияқызы мысалы иә консерваторияның ректоры ыы ә, ол кісі алғаш рет бізді ыыы ә, жағы үлкен сахнаға шетелдік сахнаға шығармаған кезде мүмкін біздің ынтамыз бұған ы ә, оянбаушы ме деген ойға келеміз тағы да немесе ақтоты рахметоллақызы ыыы ә, ол кісі мысалы бізге тұранға арнап ыыы ә, бірнеше шығарма жазды симфониялық поэмалар жазды симфониялық оркестрмен біріктіріп бізге композиторлық қырларын көрсетіп және де композиторлық жағынан қалай ойды шыңдалуға болады соның бәрін үйрете отырып біздің шығармаларды нақты формаға келуші ме деген ойға тағы да келеміз мына жақтан шы. немесе оқиғаларға да келсек болады иә біздің жағы кездескен адамдарымыз талай музыкалық эксперименттер жасадық мысалы карл дженкинспен жұмыс істедік ыыы ұлыбританияның ұлы композиторымен мысалы қазіргі замандағы жігіттер сіздер тек керемет музыкант қана емессіздер сонымен қатар байыпты зерттеушісіздер шығармашылық пен ғылымды не байланыстырады сіздер үшін не маңызды жүрекке жақыны қайсысы негізінен екеуін де қоса алып жүрген өте маңызды деп сенемін себебі ыы ә, расымен де зерттей отырып оның ішіне өзіңнің ә, ә, тәжірибеңді және шығармашылығыңды қосып отырсаң бұл жағы ә, демалып отырып жұмыс істегеніңмен тең келеді бұл нәрсе ә, себебі біз үшін де бұл екеуінің қосындысы бізге үлкен бір ә, маңызды бір іс жасапватқанымызға үлкен ынта да беріп жататын жақты. жақта енді осы ғылымды ары қарай жалғастырсақ мысалы қазақ мәдениетінің төкпе және шертпе стильдері бар иә енді осы стильдер қазіргі заманда солай екі жақты болып қала береді ма Я болмаса сіздер шығармаларыңызда мысалы оны бір бірімен араластырып қолданасыздар ма жалпы енді төкпе шертпе ыыы ә, бұны бөліп қарастырмаймыз біз бірақ дегенмен де жаңағы мектептер туралы айтып кеттіңіз ғой қазақстанның өңір өңірлерінде әртүрлі мектептерде жаңағы орындаушылық ерекшеліктер дамып жатады мысалы кейбір мектептерде шертпе дәстүрі дамып жатса кейбір мектептерде төкпе дәстүрі дамып жатады бұдан да бөлек көптеген қағыстың немесе орындаушылық ерекшеліктердің түрлері де өте көп әдістері де өте көп бірақ ең белгілілері осы екеуі жаңағы төкпе шертпе әдістері бірақ дегенмен кейбір өңірлер ә, бізге дейін бұрынғы заманнан бастап шертпе мен төкпе дәстүрді біріктіріп отырып бір күйдің ішінде көрсеткен бұл біздің ашқан жаңалығымыз емес ә, тұранның нақты жағы музыка әлеміне этникалық музыкаға енгізген жаңалықтары бұл ыыы ә, фольклорлық музыканы қазақтың фольклорлық музыкасына композиторлық тұрғыдан қарау демек біз жаңағы өзіміздің шығармашылығымызда тек қана біріктіріп қана қоймай осы екі дәстүрді бұдан бөлек біз жағы түрлі ыыы жанрларды бір арнаға тоғыстырамыз мысалы еш ешқашан ондай болмаған күй ойнап отырып мысалы өлең оқу немесе күй ойнап отырып жаңағы ән айту енді бұрыннан бар немесе күй ойнап отырып жаңағы билеу деген сияқты оны мысалы тұранды енді бір адам бір музыкант бірнеше аспапта ойнайды деп қана танымайды бұл жерде біз музыкамыздың өзінде де өте көптеген жанрларды көрсету арқылы себебі қазақ елін тыңдадыңыздар жаңа ғана бұл шығарманың өзінде бізде махамбеттің сөздері жыр болып оқылады ыыы мұқағалидың сөздері жағы жаңағы тұрғыда ыыы мәнерлеп оқылады ыыы одан бөлек жаңағы күйіміздің өзі басында шертпе болып берілетін күй ең соңында тура сол күй төкпе ретінде беріліп отыр халық ауыз мәдениетіндегі музыкалық шығармалар болсын тарихы деректері болсын солардың нақтылығын қалай тексересіздер қалай білесіздер және де осы халық әндері күйлеріне келгенде бір сондай келіспеушілік даулар болды ма мынау кімдікі мынаның тарихы шығу тегі қайдан деген ең басты дүние мына жақта әрине ыыы әр шығарманы шығарар алдында біз көп еңбектенеміз тек қана музыкалық тұрғыдан немесе шығармашылық тұрғыдан ғана емес одан бөлек жаңағы ыыы ә, әрине біздің шығарма шығармалардың барлығы үлкен сахнада көрермендерге көрсетілгеннен кейін ол көрермендерге тастайтын бір белгілі бір ойы болу керек деген демек ол ойдың өзі бір таза нәрседен шығу керек және нақты фактілерден туындау керек ә, осы кезде біз тек қана кітаптарға ғана жүгінбейміз бұл жерде біз ыыы ұстаздарымызға немесе жаңағы зерттеушілерімізбен ақылдасамыз өте ө, көп ә, ақылдаса келе біз осы шығарманы шығарар алдында өте көп ө, материалдар жинап аламыз өзімізге нақтылап қалай ойлайсыздар 22 екінші ғасырдағы қазақ музыкасы қалай орындалуы мүмкін орнында тұрмайтыны белгілі себебі қазірдің өзінде былай қарап тұрса, иә бір ғасырды ғана алсақ осы қазақ музыкасы қаншама нәрсені қаншама заманды басынан өткізді десек те болады әр заманның өзінің жағы қазақ музыкасына деген әсері үлкен болды мысалы кезінде жаңағы қазақтың аспаптары ұмыт болған кездерде болды және оны ұмыттырмайтын оны қайтадан жаңғыртуға бар күшін салғана қаншама ыыы ә, тұлғаларымыз болды ірі тұлғаларымыз қазірдің өзінде мысалы осы аспаптарды ә, жастар ә, жастардың көңілі басқа жаққа аумай осы аспаптарды сүйсіне және сүйіп тыңдайтындай халге жеткізетіндей бір ә, проблематикалық бір ой туындайды да содан бастап одан әрі жалғасып отырады демек әр проблема туындаған сайын міндетті түрде музыка да өзгере береді кейіннен мысалы 22 екінші ғасырда мысалы қарап отырғанымдай қанда қандай болатынын білмеймін өз басым бірақ міндетті түрде өзінің түбірін сақтайтындығына мен Бүгін андеграунд бағдарламасында қонақта болған жас талант майталмандары тұран тобы осыншама жарқын тұлғалар бір жерге жиналғандығы таңғалдырмай қоймай. себебі олардың әр мульти аспапшы продюсер композитор ғалым бұл армандай алатын және үлкен жетістікке жететін және қазақ музыкасын адал етін тұран Тоба. өздеріңізге және жақындарыңызға қамқор болыңыздар бір аптадан кейін әнді граунд бағдарламасында кездескенше